Ассалаумағалейкум бауырлар, біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар, видеоның астында қызыл болып тұрады, сіздерде осылай болып тұру керек, яғни подписация етсеңіз осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы үш нүктеге басамыз, качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, соны да қарауға болады. Телефонға фото монтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан білгіңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Бұл жерде сіз қай уақытта тіркелгеніңіз, соңғы электронды почта қандай болды, кім запрос берді, кім сізге подписка жасады, бұл жалпы бүкіл тарих. Бұған кіру үшін қазір аккаунтыңызға кіресіздер, осы жерге басасыздар, настройкаға кіреміз, астына настройкаға кіреміз, одан кейін безопасность деген бар, өзім таңғалып қалдым, кәдімгі видео шығарып, өзім қазір доступ к данным деген бар, мені көріп отырсыздар, мен қашан тіркелдім, парольді білмеймін қалай ауыстырдым деген сияқты, қай жылдар ауыстырдым, бұрынғы номерлерім қалай болды, электронды почтам қалай болды, бұрын атым мен қалай өзгерттім деген сияқты, фамилия мен атым қалай өзгерттім, описаниеда қалай өзгерттім, ссылкаларды қалай өзгерттім, запрос маған кім жіберді. Бұл былай айтқан тарих қой, барлығы осы жерде кәдімгі қызық, кәдімгі бәрі входы дейді. Мысалы, қай уақыттар кірдім, 29 29 12, кіріп шығып деген сияқты болды менде. Еще де кете беретін кәдімгі тарих тұрған, 22-ші артқа доступ к данным дегенге кірем, қайтып кішкене осылай загрузка жүреді. Пока мен қанша адамды блокқа салдым, оны қайтып алсаң да осы списокте болады, қандай хэштегтерге жазылдым. ВХД дейді, ВХД-ге көрейік, қанша қандай. Міне, мен 17 августа шыққам, мен көп рет уақыт жасадым негізінде. Так, доступ к данным қайтып көрейік. Кәдімгі тарих тұрған, өзің тарихында біл деген осы обратный вопросы дейді. Действие с опросами дейді. Сіз кімге жаздыңыз, қай уақытта жаздыңыз, барлығы бар. Слайдер сасынмай, показать вопросы, вопросы. Басын айналдырады достар, қызық, бүкіл тарихыңыз осы жерде кәдімгі. Енді мен конфессиант ретінде ешқайда кірмей ақ қояйын, өзіңіз көрерсіздер, қызық нәрсе жалпы. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен, біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-ден бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім, сондықтан подписаться етіп және историялар көп салып тұрамын, қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Instagram арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.